Павлодарлық полиция Ертіс футбол клубының директоры Халимжан Ержанов пен клубтың техникалық директоры Болат Ысқақовты соққыға жыққандарды ұстаған жайлы хабардар еткен болатынбыз. Бастапқы бетте тергеушіге бет бақтырмаған күдіктілер қазір қылмысқа қатысты деректерді өздері әшкерелеп жатыр. Ұсталғандардың екеуі бұрын сотталғандар, біреуі кісі өліміне қатысты, ал екіншісі ұрлық жасағандығы үшін жазасын өтеп шыққан. Полиция алдымен бетперде киіп Ертіс футбол клубының басшыларын арматурамен соққыға жыққан осы екі күдіктіні кеше кешке тапсырыс берушіні ұстады. Олар бірден білгір қорғаушылардың қызметіне жүгінген. Четверо жителей нашего города. Төртеуі де біздің қаланың тұрғындары. Біреуі қылмысты ұйымдастырған, қалған үшеуі орындаушылар. Олардың мінген автокөліктерінде таптық. Әзірге тергеу құпиялылығын сақтау қажет. Сондықтан басқадай мәліметтерді жария ете алмаймыз.